Алматыда 21 шақырым жылу жүйесі жаңартылды. Биылғы жылы бюджеттен бөлінген 7,5 миллиард теңге көмегімен осындай жұмыс атқарылды. Дегенмен оңтүстік Астананың жылу құбырларының тозығы жеткен. Қатты суықтарда жарылып, халықтың берекесін қашырады. 1960 жылы салынып, әлі ауыстырылмаған құбырлар жетіп артылады. Осы уақытқа дейін 150 шақырым жаңартылса, әлі 1000 шақырымға жылу жөндеуді қажет етеді. Мамандардың айтуынша, ендігі жылы қаржы бөлінсе, тағы 45-50 шақырым жылу жүйесі жаңармақ.